Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге бір ғана жұмыртқадан ешқандай миксерді қажет етпейтін және де құрамы өте қолжетімді заттардан жасалынатын кекстің рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, жанындағы қоңырауша батырмасын басып қоюды ұмытпаңыздар. Ыдысымызға бір ғана жұмыртқамызды салып, оның үстінен 150 грамм қантымызды салып, екеуін венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Оның үстінен 3 ас қасық сұйық майды және де 200 мл сүтімізді құйып, тағы да бір рет венчикпен жақсылап араластырып аламыз. Ұнымызға бір шай қасық разрыхлителімізді салып, кішкене араластырып жіберіп, ұнды міндетті түрде ситадан өткізіп, екіге бөліп саламыз. Бірінші бөлігін салып, венчикпен кішкене араластырып жібереміз де, екінші бөлігін салып, жақсылап, ешқандай ішінде іртіктер қалмайтындай етіп араластырып аламыз. Және де арасына мен осындай замороженный ягоды, вишня мен смородинаны қосып жібердім. Бұл міндетті емес, қоспасаңыздар да болады. Дәл осылай пирогтың өзін формамызға салып пісіре берсеңіздер болады. Немесе арасына мейіз, жаңғақ, өздеріңіз қалаған затты араластырып салсаңыздар да болады. Бірақ та көп мөлшерде емес, азғантай ғана салсаңыздар болады. Менде кекстің формасы болмағандықтан осындай диаметрі 24 сантиметрлік формаға арасына стакан қойып, дәл осылай пешке салып пісіріп алдым. Немесе сіздер диаметрі 18 сантиметрлік сондай кішкентай формаға немесе кольцоға жай пирог ретінде пісіріп алсаңыздар да болады. Міндетті түрде пешімізді алдын ала қыздырып аламыз және де 180 градуста 35-40 минут шамасында пісіріп аламыз. Кексіміздің піскенін міндетті түрде зубочистканы тығып, егер зубочисткамыз құрғақ болатын болса ғана пирогымыз пісті деген сөз. Және де осына ортасына стаканды қалай алуды көрсетейін. Кішкене суғаннан кейін жай ғана пышақтың көмегімен осылай шеттерін алып, жай ғана стаканчикті суырып аламыз және де формамыздан осылай оңай ғана ала саламыз. Бетіне әдемілеп сахарный пудра сеуіп, шаймен ішсеңіздер, міндетті түрде барлығы бірден женіп кететіндей сөзсіз, дәмі өте жұмсақ, әдемі болып шығады. Дәл осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге видеом ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, өздеріңіздің достарыңызбен басқа интернет желілерінде, WhatsApp, Instagram желісінде бөлісіп кетулеріңізді сұраймын. Сіздермен болған арайлым.